Қостанай облысының Әулиекөл ауданында орман өртін сөндіру жұмыстары жалғасуда. Таңертең мамандар әуеден бақылау жүргізіп, тілсіз жау келтірген зардаптың ауқымын айқындаған. Қазір өртті сөндіруге 91 техника, 3 әуе кемесі, 5 өрт пойызы және жеке құрамның 600 адамы жұмылдырылған. Қосымша күш ретінде Қостанай өңіріне Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстары мен Нұр-Сұлтан және Қарағанды қалаларынан құтқарушылар жіберілген. Су 25 шақырымдағы табиғи су қоймасынан алынуда. Қазір республикалық маңызы бар Р-36 автожолындағы және темір жол қозғалысы толық жанданды. Ал синоптиктердің болжауынша бүгін Қостанай облысының Әулиекөл ауданында ауа температурасы 28 градусқа дейін көтеріліп, желдің жылдамдығы секундына 9 метрге дейін сақталады. От 43 мың гектардан астам аумақты шарпыған. Қазір уақытта ашық және жоғарғы өрттер жоқ. 8 өрт ошағы айқындалды. Сол жерлерде жұмыс жасау жүргізілуде. Қазір уақытта қосымша күштер келіп атыр. Қорғаныс министрлігінен, төтенше жағдайлар министрлігінен. Қазіргі осы келген күшті осы 8 ошаққа қою жұмыстары жүргізілуде. Айта кету керек, өрт салдарынан Аманқарағай, Новониженка, Калинина, Лесное және Озерное елді мекендеріне қауіп төнген. Сондықтан осы ауылдардағы халық түгелдей қауіпсіз аймаққа көшірілді. Барлығы 1841 адам эвакуацияланды. Қазіргі уақытта жағдайды бағалау үшін әуеден барлау жүргізілуде. Оның қорытындысы бойынша мамандар мен қажетті құралдар орман алқабындағы өрт ошақтарын сөндіруге және елді мекендерді қорғауға бағытталатын болады.